Армыстар құрметті көрермен эфирде сауда алаңы бағдарламасы студияда мен, мен диас оразов Кәсі индексі сауда аптасын бастады қазақстан қорынарығының бас басты индикаторы тоғыз пунктке төмендеп екі тең болды Зіндегі 4 акцияның бағалары бүгін қызыл сызықта саудаланды үшін кешін акциялар акциялар бастады компания акциясының бірдан данасы жарты пайызға жуық өсіп, 1960 каз индексі құрамының спектрінде телекоммуникация операторының акцияларының инвестициясы жағымды салым болып саналып отыр ағымдағы жылы компанияның операциялы табысының өсуі байқалған шығындар оңтайландырылып клиенттік базаның дамуына байланысты кірістің өсуі күтілуде блумберг ақпарат көзіне сүйенсек кейселдің болашақ бір жылға дейінгі мақсатты бағасы бір акция үшін 2030 құрау отыр қаржы нарығына келетін болсақ мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 42 екі базистік пунктке жоғарылап он бүтін оннан бір пайызды құрады ал бір күндік своп операциясының көрсеткіші 42 екі базистік пунктке артып жылдық ставкасы сегіз бүтін оннан төрт пайызға тең болды валюта нарығында сауда күнінің қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 74 төрт төмендеп 385 тенге 96 теңге теңесті мұнай бағасының тұрақталуына байланысты теңге рубльмен долларға қатысты күшеуде. сауд арабиясы мұнай өндірісін жылдам қалпына келтіре алмаса мұнай бағасының одан әрі қымбаттау ұқтимал. рубль өз кезегінде америка валютасына қатысты нығаюда бұған салықтық төлемдер үшін экспорттаушылардың валюталық қорларын конвертациялау кезеңі себеп болып отыр аймақтағы төмен іскерлік белсенділік индексінің бірнеше мәрте жариялануынан кейін еуропалық валюта ақш долларына қатысты әлсіреуде сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз сексен бес теңге тоқсан тоғыз сауда көлемі жүз миллион долларға тең ресей валютасының орташа бағамы 6 теңге бес тиынға дейін төмендеп кетті ал юянь теңге валютасыбы сауда нәтижесі бойынша елу төрт теңге отыз тиынға тұрақтады сіздермен эфирде болған сауда алаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар